Армысыздар құрметті спорт жанкүйерлері, назарларыңызға Қазақстан біріншілігіндегі кезекті ойынды ұсынамыз. Екінші лига Алтай командасы Ақсудың жастарын қабылдайды. Бұл енді Алтай жастары Ақсу командасын қабылдайды. Дәлірек айтсақ, Өскемен қаласындағы міне Восток стадионы бүгінгі матч алғашқы шабуылдың бірі. Қонақтар допты алыстата алмады, бірақ соққы да жасалған еді, қақпадан өте биік кетіп отыр. Қақпашы Жәнібек Қабдыркен допты ойынға қосады. Көз қиығымен шығарып салып дейміз ғой допты. Ал қазір қараңыздар, қақпашымен бетпет шығып отыр. Соққы қалай гол соқпауға қалады бұндай сәтте. Замир көз қиығымен шығарып салып дейміз ғой допты. Ал қазір қараңыздар, қақпашымен бетпет шығып отыр. Соққы қалай гол соқпауға қалады бұндай сәтте. Замир Нұрғалиев. Замир қақпашымен бетпет шықты және айбалана көтерді. Қазір тағы бір бұрыштама көреміз. Өйткені Ақсудың қорғаушысы Родион Моисеев допты алаң жиегіне шығарды. Капитан да дайын тұр алыстан соққы жасауға, бірақ айбалана қарай көтерілді және соққы. Тимур Заржицкий да бір мүмкіндік болған еді қазір. Баспен жақсылап соққы жасауға, бірақ ол мүлт кетіп отыр. Әнуар Аманжолов сәл кейін шегіндірді және қателік. Қателік міне мүмкіндік. Қақпаш құтқарды, бірақ екінші соққы. Екінші соққы өте қате соққы отыр. Орталық қорғаушы әріптестерінен кешім сұрауда. Қақпашыдан қайтқаннан кейін допты Замир Замири бір ойыншын алдады және пенальти жоқ шығар енді бұл жерде. Пенальти сұрап құлаған түсінікті. Төреші Дмитрий Вишняков бәрін көріп тұр. Доп не тұрақтамай жатыр бір командаға. Алма кезек ауысуда. Қазір қонақтардың тағы бір мүмкіндігі. Қақпашы өз қақпасын құтқарып отыр. Тайыр Берденов дер кезінде орнынан шықты. Тура шабуылшымен бетпет келіп отыр. Ал ар жақта енді Замир Акас ойнайды. Ордабасымен Талас ойнайды. Ал сәл кейінірек енді кешке қарай. Ай ай қауіпті шабуыл. Бірақ әзірге есеп ашылған жоқ. Жас Қыран мен Оңтүстік сағат 17:00-де. Ай, қазір мүмкіндік бар міне, бірақ қапталдағы төрешін жалаушасын көріп отырмыз. Ойыннан тыс қалған екен. Команда капитаны Алтайдың Ислам Мұхамеджанов, сондықтан Дмитрий Вишняков қапталдағы төрешіге бір қарап алып барып, не айбалаңнан допты алыстатып отыр. Кезекті ұмтылысы қонақтардың айбалаңнан допты алыстатып отыр. Кезекті ұмтылысы қонақтардың тамаша соққы негізі. Допты кеудемен тосып тұрып. Сонымен міне біз сәл ғана техникалық себептерге байланысты сыртқа кетіп, гол соғылып отыр. Дәл сол сәтте аңылып тұрғандай есеп ашылды бұл матчта. Жылдамдықты арттырды бұл футболшының негізі міне көріп отырсыздар. Допты ұстауы, допты бақылау өте керемет. Қандай мүмкіндікті қазір. Қандай мүмкіндікті жіберді Алтай командасы. Өкінішке қарай ар жақта Артем Тетерин. Ақыры міне Тимур Заржицкий қақпаны көздеді, бірақ тура допты. Қақпаның сызығында тұрып қақпаш ұстады. Төртінші ойыншысы енді қайтып оралды Алтай командасының. Ал мына пасты енді Еламан Қалиев пас жеткізуге тырысты, әріптестерінен жоқ. Және пенальти, пенальти. Міне тамаша мүмкіндік қазір. Ереже бұзылды, өйткені айбалаңда Ислам сол аяқпен тебеді. Міне тамаша, тамаша алдап соғып отыр.
Матчта есеп теңесті бірде бір. Бірақ бұнымен тоқтап қалмайтын сияқты. Алаңгерлер қазір допты өздері ортаға келе жатыр. Болды. Төреш қырғы матч аяқталды. Есеп бірде бір. Қос командада турнир кестесіндегі енді өз орындарын сақтап қалады.